Байрақты бәсекенің басталуына 3 күн қалды. Қазір Алматының спорт нысандарында соңғы дайындық жұмыстары жүріп жатыр. 6-шы республикалық универсиаданың ұйымдастырушылары мен жауаптылары баспасөз конференциясын өткізіп, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне жарыстың жай-жапсарын түсіндірді. Ұлттық қысқы универсиада ойындары 6 ақпанда басталып, 11 күнге созылады. Шараны ұйымдастыруға 50 миллион теңге бөлінген. 6-шы күні салтанатты түрде ашылуы осы Сұңқар трамплин стадионында болып, осы жерде біз универсиадан бастайын деп отырмыз. Және 17-сі күні универсиада жабылады. 17-сіндегі универсиаданың жабылуы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында өтеді деп жоспарлап отырмыз. Сайысқа еліміздің 35 жоғарғы оқу орнынан 141 спорттық команда яки 1072 спортшы қатысады. Олар 10 спорт түрі бойынша бақ сынамақ. Яғни шаңғы жарысы, биатлон, қысқа спорттық бағдарлау, тау шаңғысы, сноуборд, конькимен жүгіру, шорт-трек, трамплиннен секіру және шайбалы хоккей. Дода Алматыдағы Шымбұлақ тау шаңғы курорты, Медеу мұз айдыны, Балуан Шолақ спорт сарайы, Сұңқар халықаралық трамплин кешені мен су жаңа Алатау шаңғы биатлон кешенінде өтеді. Республикалық универсиада біздің үшін ол тестілеу шарасы деп есептеледі. Осы шара ішінде біз спорт нысандарды және қала қызметкерлерін дайындық деңгейін байқайын деп отырмыз. Осы шарада Алматы қаласынан 300-ге жуық волонтер беріледі. Айта кетейік, студенттер арасында ұлттық универсиада ойындары Алматыда алғаш рет өтпек. Сайыс ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын арналған. Бұл 2017 жылы өтетін халықаралық қысқы универсиадаға дайындық барысы, әрі бұқаралық спортты дамыту үшін қолға алынған істің бірі. Қысқы универсиада ойындарында 309 орын сарапқа салынады. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.